Ver. Саламатсыздар ма балар. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз криосақтау әдістері. Криосақтау әдістері жоспары. Криосақтаудың туралы түсініктеме, криосақтау әдістемесі, криопротекторлар, витрификация, жұмыртқа клеткасын, сперматозоидтарды жұмыртқа, ауруқтанған жұмыртқа клеткаларын криосақтау. Криосақтау дегеніміз грек тілінен аударғанда ұлпалар, клеткаларды қатырылған күйде сақтау деген мағынаны білдіреді. Мал эмбриондарын трансплантациялау тиімділігіне зиготаларды сақтау әдісте жағдайлары көп әсер етеді. Эмбриондарды сақтаудың ең тиімді және келешегі бар әдіс ол сұйық азотта 196 градус температурада терең мұздату, яғни криосақтау. Эмбриондарды осындай төменгі температурада сақтаудың мынандай артықшылықтары бар. Донор мен реципиент малдардың көп санын ұстау қажеттілігі жоқ. Генетикалық бағалы малдың криос жинағын, яғни генофондын құрастыруға болады. Өте сирек кездесетін және жоғалып кетуге жақын тұқым генофондын сақтауға және зиготаларды кез келген шетелге тасымалдауға болады. Одан басқа эмбриондар жинағын құрастыру донор мен реципиенттердің жыныстық циклын синхронды ету қажеттілігін жоққа шығарады. Яғни, бұл зоотехниктердің, биотехнологтардың жұмысын жеңілдетеді. Асыл тұқымды аталық жануарлардың ұрықтық тұқымын криоконсервациясы мен ұрғашы малдардың қолдан ұрықтандыру бір аталық жануарлардан бірнеше мың тұқым алуға мүмкіндік береді. Жұмыртқа клеткаларын, сперматозоидтарды, ұрықтанған жұмыртқа клеткаларын немесе эмбриондарды, это эмбрион криосақтайды. Сонымен криоконсервация әдісі эмбриондар трансплантациясының мүмкіндігін едәуір деңгейде ұлғайтып, селекциялық бағдарламаның сенімді биотехнологиялық негізін қалайды. Практикада ұлпа мен клеткаларды төменгі әдістермен криосақтау әдістерін жүргізеді. Құрғақ мұзда сақтау әдістері болған, -79 градуста, ультратөмен температурал -80 градуста тоңазытқышта сақтаған, -140 градуста уда сақтаған, қазіргі уақытта кең ауқымда криосақтау жұмыстары -96 градуста сұйық азотта сақталады. Криосақтау тарихына келетін болсақ, 1972 жылы алғаш рет мұздатылған тышқан эмбрионнан тірі тышқан алды. Осы тышқанды тірі тышқанның алу экспериментінде жаңағы мұздатылған эмбрионнан қайтадан қалпына ересек мал алуға, ересек сүт қоректерін алуға болатындығын дәлелдегеннен кейін сол жылдардан бастап адам эмбриондарын мұздату жұмыстары да басталды. 1983 жылы мұздатылған адам эмбрионынан әйел жүкті болды. А 1984 жылы бала дүниеге келді. Гаметалар мен эмбриондарды криосақтау содан бастап қолданатып келе жатқан әдіске айланды. 1985 жылы витрификация әдісімен тышқан эмбрион мұздатылды. Криосақтаудың витрификация әдісі де осы тышқан эмбрионында эксперимент жүргізіліп дәлелденді. Содан кейін 1986 жылдан бастап жаңағы жұмыртқа ұрықтанбаған жұмыртқа клеткасын мұздату жұмыстары да басталды. Криосақтау жұмыстарына көп қымбат жоғарғы деңгейде маманданған қондырғылар мен әртүрлі жабдықтар керек. Криосақтаудың негізгі артықшылығы клеткалардағы метаболиттік процестерді және биологиялық бұзылысты тежеу және тоқтату, төменгі температурада сақталған материалдың генетикалық тұрақты болуы, құнды материалды сақтау мүмкіндігі. Криосақтау әдісінің негізгі артықшылығы
Кайталап айтамын, төмөнгү температурада сакталган багалы генетикалык материалдын турактылыгы, калкаралык тасмалдоо жумуштары менен карантин жумуштарын жеңилдетүү, мал чарбачылыгына керектүү генотиптердин гаметалары менен уруктарынын криобанкы болуу жатат. Адам уруктарын сактоо мүмкүндүгү. Клетканын закымдануун төмөндөтүү немесе жеңүү ортага белгилүү бир жаңагы музду жеңүү ортага төмөнгү заттарды кошуу аркылуу жүзөгө ашырылат. Бул алардын аты криопротекторлор деп аталат. Криопротекторлор ар түрлүү коспалар, спецификалык фосфолипидтер кошулат жана ортодагы жаңагы сакталынатын сперматозоидтар болсун, жаңагы эмбриондор болсун клеткага. Клетканы белгилүү бир коректүүгө уктадастай. Кичинекей гана шыны ыдыста. Осы коректүү ортонун аниондук концентрациясын өзгөртөт. Криопротекторлорду жаңагы муздатуу алдында жаңагы муздатылатын клетканын эмбриондо мисалы клетка эмбриондары мисалы турат да, оларды бир саат мурун криопротекторлор кошады. Содон кийин клеткалардын өткөзгүчтүгүн, катуу нүктесин кадагалап, жаңагы криосактоодун адистери менен криосактоого сактайды. Жаңагы клеткалардын стресстик жагдайларга, клеткалардын муздатуу немесе музду эритүү кездеги жооп реакцияларында алдымен зерттеп алады. Осы криопротекторлорду кошуудун алдында үлкен ғылыми жұмыстар жүргізеді. Әрбір клеткаға, әрбір төрттілік малдың болсын, адам клеткаларын криосақтау кезінде, әр клеткаға жаңағы белгілі бір клеткаларды мұздатуға арналған криопротекторлар мен оларға қосымша қосылатын қоспалар тағайындалып, олардың мұздату жылдамдығы, немесе және жүректік ортасы, жаңағы олардың ішіндегі аниондық стресстік әсерлер сияқтылардың барлығы терең зерттеліп, протоколдар жасалынады, содан кейін ғана практикаға шығады. Жалпы криопротекторларды екіге бөлеміз. Клеткаға енетін, яғни эндоцеллюлярлық протекторлар және экзоцеллюлярлық, яғни клеткаға енбейтін деп екіге бөлеміз. Клеткаға енетін криопротекторларға глицерин, диметил сульфоксид, яғни ДМСО, гликопротеид, этиленгликоль, пропиленгликоль, метанол жатады. Клеткаға енбейтін жерде жаңаған айттық экзоцеллюлярлық деп, оларға моносахаридтер, дисахаридтер, полисахаридтер, экстрандар, полимерлер, полиоксиэтилен, гликоль, поливинил, перилидон жатады. Яғни осымша клетка аралық бұлар криопротекторлар болып табылады. Сонымен бірге криопротекторды ортаға біртіндеп немесе бір рет қана қосып отырады. Мысалы, жаңа криопротекторларды қосудың да то біртіндеп қосады, немесе бір-ақ рет қосады. Криопротекторлар токсикалық улы әсері болғандықтан, оларды өте сақтықпен қолдану керек. Криопротекторларды объектілерді мұздан еріту кезінде де бірден жуып тастайды. Себебі жаңаған айттық қой, улы зат деп. Мысалы, глицерин бөлме температурасында 37 градус қосылса, 37 градусқа дейін да, онда клеткаға енет, 0 градуста қоса, онда енбейтін болып қалады. Глицерин осмостық белсенді емес зат, ол жасушадан оңай шыға қоймайды, сондықтан жоғарғы осмостық қысым туғызады. ДМСО-ның глицеринінен артықшылығы жасушаның мембранасы арқылы өтіп, осмостық тепе-теңдік ұстайды. Солай жаңағы клетканың жарылмауына мүмкіндік жасайды. Сондықтан жаңағы ДМСО-ның көптеп қосылатындығы түсінікті. Криопротекторлар ретінде ортаға жаңағы ДМСО қосылады деді қой. Аз мөлшерде глицерин де қосылып жатады. Глицеринді немесе жаңағы сорбит, манит, сахар, сахароза, пролин, полиэтилен, гликоль сияқты
әрбір жаңағы клеткаға жеке тағайындауда осындай жаңағы қосулар жасайды. Өздеріңіз білесіздер, бұл заттарды жаңағы өсімдіктер биотехнологиясында да оларда күресақтағанда осындай жаңағы ДМСО қолданылады, ол жерде де сорбенттер қолданылатындығын естіген болатынсыздар. Криопротекторлар кез келген температурада мұз болып клеткадан шығатын су мен еріген заттардың концентрациясын азайтады. Яғни клетканың ішіндегі сұйықтықты, былайша айтқанда, тұтқырлығын жоғарылатып, мұз кристалдардың түзілуін тежейді. Яғни клетканың ішіндегі суды, былайша айтқанда, қоймалжың түрге айландырады. Сондықтан криоконсервациялаудың жалпы жаңағы криопротекторлар қосқаннан кейін оларды заморозка жасаймыз ғой. Осы жаңағы мұздату кезінде екі түрлі болады. Медленное замораживание дейді, немесе жаңағы баяу мұздату және витрификация. Осы екі түрі болады. Жаңағы витрификация және баяу мұздату. Витрификация дегеніміз суыту жылдамдығы өте жоғары болады. 5000 градус минутына су кристалл болып үлгермейді, аморфты жағдайда өтіп, шыны тәрізді мұзға айланады. Осы физикалық үдерісті витрификация деп атайды. Осы әдіспен қатарылған жасушаларды ерту үдерістері де тез өтеді. Ну, жаңағы кейін клетканы қолданғанда, оның да жаңағы тез ертіп алу керек. Витрификациялау үшін ұрықтар мен гаметаларға арнайы VR1 деген ерінді бар. Яғни осы жаңағы мұздатудың өзіне клеткаларды мұздату, криосақтау жұмыстарында да көптеген қосымша өзінің көрікті орталары, ерітіндері болады деп түсінеміз. Яғни медленное замораживание кезінде витрификациядан айырмашылығы мына кестеде жақсы көрсетілген. Қарап отырсаңыздар, яғни медленный дегенде мысалы 30 градусқа, минус 70 градусқа, содан кейін барып 196-ға болады. А витрификация, қарап отырсаңыздар, жаңағы жылдам витрификация деп тұр ғой. Витрификация. Осы витрификация кезінде сразу жаңағы жылдам 1 минутта жаңағы 5000 градус дейін жаңағы төмендетеді. Да? Сол арқылы мұздардың шыны тәрізді әйнекке или шыны тәрізді әйнекке айлануына мүмкіндік береді. Сөйтіп клетка жарылмайды. Медленное замораживание кезінде, немесе жаңа баяу замораживание кезінде, онда криопротектор қосылады, содан кейін жаңағы -7 градусқа, -30 градусқа, сөйтіп баяу мұздатады, кейін жаңағы ертіп алған кезде, когда клетканы қолдану кезінде, онда жаңағы криопротекторларды да алып тастайды екен. Енді криосақтау үшін көбінесе гаметалар мен мембрандарды қолданады деп айттық та, сонымен бірге жаңағы сперманы сақтау жұмыстары өте алға дұрыс қойылған. Қазіргі кезде сперманы криосақтау жұмыстары көп қолданатын өздеріңізде экстракорпоралдық адам ұрықтандыру орталықтарында да жаңағы көп спермаларды криосақтайтындығын естіп жүрсіздерді. Қатырылған биологиялық материалды оларды көбінесе -96 градуста сұйық азотта криобанкта сақтайды. Сол арқылы жыл бойы сақтау мүмкіндіктері болады. Криосақтау жұмыстары ұлпаларды мұздату медицинада өте маңызды болып табылады. Ол ең маңыздысы жаңағы кейбір қажетті материалдарды қажетті жаңағы объекттерді сақтау. Мысалы, біздің айтып жүрген гомопоэтикалық немесе бағаналы клеткаларды сақтап қалу, клеткалық терапияда оны қолдану жұмыстары қазіргі кезде жақсы алға қойып отыр. Мысалы, химиялық терапия алған, онкологиялық аурумен ауырған адамдарды емдердің алдында, химиотерапия берердің алдында алдымен олардың клеткаларын сақтап қояды, алып кіре сақтап қояды қандарынан. Содан кейін жаңағы химиотерапия беріліп біткеннен кейін олардың иммунитетін жоғарылату бағытында осы жаңағы өздерінің бағаналы клеткаларын өздеріне қайтадан егеді.
осындай жұмыстар көбінесе істелінеді. Содан кейін білесіздер, қазіргі уақытта Америка елдерінде дамыған елдердің көбінде осы жаңағы жаңадан туылған баланың кіндік қанын да өте көп бағаналы клеткалар болатындықтан гемопоэтикалық дейді ғой, яғни қандағы бағаналы клеткалардың мөлшері өте үлкен болғандықтан осы жаңағы кіндік қанды сақтау жұмыстары алға қойылған, яғни онда әр баланың кіндік қаны сақталынады. Біздің елімізде де кіндік қанды сақтау жұмыстары жүргізіледі, тек жаңағы ақылы түрде егер кіндік баланың туылған баланың кіндік қанын сақтау мүмкіндіктері Алматыда да бар. Кіре сақтау бұл уақытпен тексерілген деп айтуға болады, болашағы бар. Қазіргі кезде жақсы дамып отырған саланың біреуі. Жаңағы эмбриондарды егер дұрыс сақтау протоколдарымен дұрыс өміршең эмбриондар немесе жаңағы спермалардың клеткалардың өміршеңдігі жоғалмаған жағдайда осы жүктілікті жасауда немесе жаңағы асыл тұқымды малдарды шағылыстыруда қазір көп қолданатын әдістердің біреуі болып табылады. Және болашақта да әрбір клиникада клеткалық терапиялық зерттеулерде экстракорпоралдық ұрықтандыру орталығында кеңінен қолданып жатыр и қолданылатын сала болып табылады.